Бүгін халықаралық қарттар күні. Мұны 30 жылдан бері әлемнің біраз елі тойлап келеді. Мерекенің аты айтып тұрғандай, бұл күннің басты мақсаты егде адамдарға, жалғызбасты зейнеткерлерге, қарт мүгедектерге көңіл бөлу. Содан да болар, қарттар күні десе, қамқорлыққа мұқтаж өзгелердің қолдауына зәру жандарды елестетеміз. Иә, десе де, біздің тілшілер бүгін талай жасқа үлгі болатын жандарды іздеп тапты. Олар қартайса да тұғырдан таймаған. Олар жастардың өзін жолда қалдырады. Келесі сюжет қартаюдың әдемі үлгісін көрсетіп жүрген қазыналы қарттарымыз жайлы болмақ. Рюкзагымды алам, арқама іліп алам. Аяқ киімдерін тап, нем бар әлгі кроссовкам соны киіп, содан остановкаға барам. Мына ролигімді аяғыма байлап көшеде. Егер Семей көшелерінде роликпен жеткіп жүрген қарияны көрсеңіз, демек ол біздің кейіпкеріміз Ақмағанбет ақсақал деп біліңіз. Жасы 84-те, мейлі сеніңіз, мейлі сенбеңіз. Аяғына дөңгелекті байласа болды, кез келген жасқа жеткізбей кететіні бар. Спорттың бұл түрімен әуестенгеніне 5 жылдай болыпты. Аяғындағы ролигін немерелері таңдап берген, қазір ажырамас досына айналды. Демалмаймын, өдірнеге демна деген сол бір небден, бір темппен тебе берем, тебе берем. Балаларым қарсы болды. Ой, папа, сен келіп қан жасың бар, ролик тебем деген. Күмінің өрдіп жүрсің, ролик теп жүрген. Өзімді бір сыпыра жерге апарып тастады. Бір нәрсе қоймалсам, сол кетпейді, соны әлгі орындамайынша. Майсаға сырттай қараған жан, оның 50-ден асып, 60 талқындап қалғанына күмән келтірер анық. Қимыл қозғалысы да, дене бітімі де бұл жастағы жандарға мүлде ұқсамайды. Бұл спорттың арқасы. 10 жастан бастап жаттығуын үзген емес. Қазір Алматыда спорттан президенттік тест тапсыруға дайындық жүргізуде. Көз алдымызда 50 рет отырып тұрды. 25 рет кеудені жерден көтеру жаттығуын жасады. Бұл ол үшін күнделікті жаттығудың бір бөлігі ғана. Утренняя физическая зарядка минут 30-40. Менің әр күнім 30-40 минуттық таңғы жаттығудан басталады. Сосын жүгіруге шығам. Күн сайын кем дегенде 5-10 шақырымды айналып келу мен үшін қалыпты жағдай. 42 шақырымды бағындырған да кезім болды. Жаз болса жүгірем, қыс болса шаңғы тебем. Менің қазіргі жасымның спортпен айналысуға ешқандай кедергісі жоқ. Ол туралы тіпті ойланып та көрмеппін. Ал 64 жасар Ырыскүл Боранбаева жаттығу залының тұрақты клиенті. Аптасына 3 рет осында, 1 рет бассейнге бармаса көңілі жай таппайды. Күрделі жаттығулардың өзін еш қиналмастан орындайды. Келген кезде мен уже өзімнің ауруыма шипа таптым деп айтсам болады. Үстімізден суық су құямыз, жасарып кеткен сияқты болдым мана физкультурамен. Бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымы 60 жастан асқандарды қарт адамдар санатына жатқызады. Демек, біздің елдің өлшемімен алғанда зейнет жасындағы жандардың бәрін қарттар қатарына енгізуге болады. Қазақстанда дәл қазір 2 миллионнан астам зейнеткер бар. Олардың зейнетақысының ең төменгі мөлшері 58 мың теңгеден басталып, 128 мың теңгеге дейін жетті. Биылғы қарттар мерекесіне орай мемлекет 216 мыңдай жанға 2,5 миллиард теңге көлемінде бір жолғы қаржылай көмек көрсеткен. Және зейнетақы төлемдерін қоспағанда, егде жастағы азаматтарды әлеуметтік қолдау үшін 32 миллиардтан астам теңге бөліпті. Бұл қарттардың қоғамдық көлікте тегін жүруіне, азық-түлік отын жеткізіп беруге және тұрғын үйлерін жөндеп, шипажайларда емделуіне жұмсалған. Қарт адамдар бізге келгеннен кейін, олар өздерін керек сезінеді. Денсаулықтары жақсарады. Ауру сезімдері азаяды. Өзін керек сезінгеннен кейін адам келе бергісі келеді. Қарттық сөзіне нақты анықтама беруге болмайды. Өйткені әр ұлттың мәдениетіне, ұлттық болмысына қарай бұл әр түрлі сипатталады. Қазақ үшін бұл кезеңді абыроймен өткеру үлкен мұрат саналса керек. Ал біздің кейіпкерлеріміз әдемі қартаюдың формуласын меңгерген жандар. Шынар Асанқызы, Болат Көкенайұлы, Аманжол Байғазин, қорытынды жаңалықтар.